Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен. Тікелей эфирде жаңалықтар студияда Алматы. Салық төлеушілер үшін жағымды жаңалық. Бірқатар азамат салық төлемдерінен босатылды. Бұл ел президентінің төтенше жағдай кезіндегі экономиканы тұрақтандыру жөніндегі одан арғы шаралар туралы жарлығының нәтижесі. Кәсіпкерлік субъектілері үшін 2020 жылдың 20 наурызынан бастап 31-желтоқсанға дейін мүлік салығы бойынша заңды тұлғалар мен жеке кәсіпкерлер үшін ірі сауда объектілері, ойын сауық орталықтары, кинозалдар, театрлар, көрмелер мен дене шынықтыру сауықтыру және спорт ғимараттары бойынша 0 коэффициенті белгіленді. Сондай-ақ үкімет қаулысына сәйкес 2020 жылға туризм, қоғамдық тамақтану және қонақ үй қызмет саласындағы қызмет атқаратын заңды тұлғалар мен жеке кәсіпкерлер салықтан босатылады. Бұл жеңілдіктің әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларын сатушылар да көреді. Оларға салынатын қосымша құн салығы 12-8%-ға төмендетілген. Бюджетке қарызы барлар, салық есептегін тапсырмағандар және де көп жағдайда көлік құралын төлемеген жеке тұлғалар осы атап өткен тұлғалар бойынша бұрын банкке қойылған жаңағы ұйғарымдардың бәрі кері қайтарылды. Оның негізгі мақсаты бүгінгі күнде жаңағы 42.500 теңге деңгейіндегі әлеуметтік жарналарды алу мемлекет тарапынан бөлу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сол жарналарды алу кезінде ешқандай кедергі болмас үшін. Облыстағы шектеулі режимге өзгерістер енгізілді. Бұл үшін арнайы 5-ші қаулы қабылданды. Енді Талдықорғандағы техникалық жөндеу орталығы, қосалғы бөлшек және құрылыс заттарын сату дүкендері ертең сағат 8-ден бастап қайта жұмыстарын жалғастырады. Әрине, мұндай дүкендер саудасын тұтыну үшін тұрғынға арнайы тапсырыс беру қажет. Кейін қажеттісін алу үшін ғана орталыққа барады. Тағы жергілікті халық сұранысы мен ет павильондары жұмыс істейді. Жұмыстар далада ашық ауада болады деп сондықтан біз рұқсат беріп отырмыз, және көктемгі егіс жұмыстарына, даладағы жол жөндеу жұмыстарына, мемлекеттік нысандарға, құрылыс жұмыстарына рұқсат беріп отырмыз. Ол жерде жәнегі санитарлық, дезинфекциялық режим сақталатын болады. Одан басқа көп сұрақ болды мына дәріханалар, тәулік бойы істейтін жәнегі дүкендер. Бұрын шектеу болса, қазір рұқсат бердік. Егер сол дәріханалар, дүкендер бұрын тәулік бойы жұмыс істесе, сол тәулік бойы жұмыс істеуге рұқсат бар. Елдегі соңғы эпидемиологиялық жағдай бойынша COVID-19 жұқтырған тағы 15 адам тіркелді. Олардың 7-і Қарағанды облысы, 5-і Жамбыл облысы, Қостанай облысында 2, ал 1 жағдай Шымкент қаласында тіркеліп отыр. Жалпы бүгінгі күні қауіпті індетке шалдыққандар саны 685-ке жетті. Олар қажетті ем-шараларын алып жатыр. Елу науқас бұл дерттен сауығып шықса, 6 адам көз жұмды. Шартарапқа шолу жасайық. Әлемде тәжті жалын бүгінгі күні 1 400 000-ға жуық адам жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індет 75.299 адамның өмірін жалмаған. Ал қауіпті кеселден 287.699 айығып қатарға қосылыпты. Жер жаһан бойынша мәліметтер тіпті минут сайын өзгеріп жатыр. Қазіргі күні COVID-19 вирусы 200-ден аса елде тіркелген. Негізгісі Америка Құрама Штаттары. Штатта коронавирус жұқтырғандар саны Испаниядан асып түсті. Аспанасты елі Италия, Испания, Германия, Иран мен Францияда ауру өршіп тұр. Ал Италияда бұл індеттен қайтыс болғандар саны 16523, ал дертті жұқтырғандар саны көрші Өзбекстанда 472, Қырғызстанда 200-ден асса, Ресейде 7497 жағдай тіркелген. Түркияда 30217 адам коронавирус жұқтырған. Әлемді жайлаған коронавирус жануарларға да жұға бастады. Нью-Йорктегі хайуанаттар бағындағы жолбарыс вирус жұқтырды. Мамандардың айтуынша, шұбаранға індетті хайуанаттар бағының қызметкері жұқтырған. Ғалымдар індеттің жануарға төндіретін қаупы туралы айтқан болатын. Айта кетейік, бұған дейін Гонконгте 2 және Бельгияда 1 мысық коронавирус жұқтырған. Бұл 4-ші жағдай.
Қытайда коронавирус белгілерін анықтайтын тестің 25 түрі бекітілген. COVID-19 вирусын анықтайтын құрал күніне 4 миллионнан астам данамен шығарылады. Айта кетсек, тестілеу реагенттері екі санатқа бөлінген. Бірі нуклеин қышқылдарын, екіншісі антиденелерді анықтауға арналған. Бірақ соңғысы тек қосымша тест ретінде пайдаланылады. Яғни нуклеин қышқылдарын анықтайтын тест теріс нәтиже көрсеткенде ғана антидене сынақты қолданылады. Сондықтан аталған құрал адам ағзасына індеттің бар жоғын анықтауда негізгі құрал бола алмайды. Ол халықты жаппай тексеруге жарамсыз. Тек медициналық мекемелерде ғана пайдаланылады. Ал Вануату мемлекетінде орналасқан арал тұрғындары король тропикал дауылмен күресіп жатыр. Оның күшейтілгеннен елді мекендерді су басып байланыс үзілген. Бас синоптиктің айтуынша бұл соңғы 5 жылдағы жойқын дауылдың бірі деп отыр. 2015 жылы бұл елге пем циклоны соққы беріп, инфрақұрылымды бұзып, ондаған адамның өмірін қиған. Бұған дейін ел билігі коронавирустық инфекцияның бірде-бір дерегі тіркелмегеніне қарамастан төтенше жағдай жариялаған болатын. Табиғаттың тосы мінезіне орай ел үкіметі тұрғындарға үйлерінен шығып, эвакуация орталықтарына жиналуға рұқсат етті. Топтаманы ғалымтар ақпараттарымен дайындаған Елдана Серікбайқызы, Жетісу телеарнасы. Барыс хоккей клубының бас жаттықтырушысы Андрей Скабелка командадан кетті. Елордада ұжымның жетекшілері Беларусь маманымен келісім шартты ұзарту туралы тоқтамға келе алмады. Ал 4 жыл бұрынғы Бразилиядағы Рио-де-Жанейро олимпиадасында өткен стадиондар COVID-19 пандемиясына қарсы пайдаланылмақ. Спорт жаңалықтарын келесі топтамада ұсынамыз. Андрей Скабелка Барс командасын 2 жыл жаттықтырды. Оның клубпен келісімі биыл сәуірдің 30 күні аяқталады. Елордалық ұжымда қалып, жұмысты одан әрі жалғастыру үшін клуб басшылығының ұсынысынан Скабелка бас тартқан. Осылайша Барс жаңа бапкер іздейтін болды. Скабелкаға ресейлік Локомотив хоккей клубы мен башқұртстандық Салават Юлаев командасы да қызығушылық білдірген. Айта кетейік, Андрей Владимирович және оның жаттықтырушылар құрамы клубта жұмыс істеген 2 маусымда үлкен жетістіктерге жетті. Барс құрлықтық хоккей лигасында ең жақсы нәтижелер көрсетті. 2 рет Гагарин кубогының плей-офф кезеңіне шықты. Боксред порталы барлық салмақ бойынша әлемдегі өздік боксшылардың рейтингін жаңартты. Оның нәтижесі бойынша Қазақстандық былғары қолғап шебері Геннадий Головкин 4-ші орынды иеленіп тұр. Орта салмақтағы IBF және IBO чемпионының еншісінде 811 ұпай бар. 1-ші орынды мексикалық Сауль Альварес сақтап қалды. Ауыр салмақтағы Тайсон Фьюри рейтингте 2-ші орынға көтерілсе, 3-ші орында американдық Эррол Спенс орналасқан. Дүниежүзілік допингке қарсы агенттік ВАДА допинг ережелерін бұзғаны үшін ауыр атлетикадан Таиланд пен Малайзия құрамаларын Токиодағы олимпиада ойындарынан қатысудан ресми түрде шеттетті. Сонымен қатар бұл елдің зілтеміршілер қауымдастығы халықаралық ауыр атлетика федерациясына мүшеліктен шығарылды. Айта кетейік, 2018 жылы әлем чемпионатында 9 таиландтық ауыр атлет допинг сынақтарынан өте алмай қалды. Осы себепті 200 мың ақш доллары көлемінде айыппұл салынды. Малайзияның 3 спортшысы тыйым салынған препаратты пайдаланғаны үшін жазаланып отыр. Бұл шешім 2 жыл бойы күшін жоймайтын болады. 2016 жылы Рио-де-Жанейродағы олимпиада ойындарында футбол матчтары өткен стадиондар пандемияға қарсы күрес кезінде пайдаланылады. Футболдан әйелдер мен ерлер бәсекесінің финалы болған Маракана стадионы COVID-19 індетіне шалдыққандар үшін уақытша аурухана есебінде қолданылмақ. Жарыс барысында жаттығу орталығы болған Сан-Паулудағы Эстадио-де Пакаэмбуда медицина нысаны ретінде пайдаланылып жатыр. Жарқын Нұрланұлы, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, әзірге айтар ақпарат осы. Сөздеріңізбен қорытынды жаңалықтарды жүздесеміз.